Қазақстан үшін танымал кісі қайтыс болды. Өз көңілдеріңізді білдіргіңіз келсе, видео астына бір дана лайк белгісін басып қойып білдіруіңіз мүмкін. Біз өз командамыз атынан өз көңілімізді білдіреміз. Танымал кеңес режиссер қайтыс болды. Белгілі кеңес режиссер Глеб Панфилов өмірден өтті деп хабарлады Түркістан кезет. Бұл қаралы хабар Глеб Панфиловты ерекше дарын иесі ретінде сипаттаған Ленком театрының директоры Марк мәлімдемесінен мәлім болды. Кейінгі кездері ол мамыр айында болған инсульттан айыққан Глеб Панфилов 1934 жылы Магнитогорск қаласында дүниеге келген. Ол Ленфильм киностудиясына «Өрттей жол жоқ» атты дебюттік фильмін түсірді. Басқа да жаңалықтар білгіңіз келсе, арнамызға жазылыңыз. Сау сәлеметте болыңыздар.